Қайырлы күн құрметті көрермендерім. Бүгін осындай алмалы бәліш пісіретін боламыз. Ең алдымен 4 жұмыртқаға шекерді салып, шым тұз салып, жақсылап көпіртіп аламыз. Осылай ағарғанша. Оны көпіртіп болған соң ұнды електен өткізіп, тағы да бір келкі болғанша миксермен араластырып алатын боламыз. Достар, каналға жазылып, лайк басып кетіңіздер, бұл мен үшін өте маңызды. Және де осы пирогты жасап көріңіздер, өте жұмсақ, дәмді болып піседі. Енді қамырымыз дайын болған соң 500 грамм алманы жақсылап араластырып аламыз. Осы бәлішке керекті заттардың мөлшерлері мен описание бөліміне жазып қалдырамын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менде 24 сантиметрлік форма. Енді мен қамырды екіге бөліп, ортасына алма салып жасадым. Ал сіздер қамырды бірден құйып жіберіп жасауларыңызға да болады. Мінекей, ортасына алманы осылай көп қылып салып алдым. Жайғастырып. Енді қамырдың жартысын үстіне тағы да бір келкі қылып құйып шықтым. Мінекей, осылай қамырды құйып алдым. Бәліш балаларға да өте ұнады. Мінекей, енді қалған алмамен бәліштің бетін әдемілеп шығамыз, безендіріп. Барлығын салып болғаннан кейін пеште баяу отта 25-30 минут уақытта пісіріп алатын боламыз. Бәліш өте керемет дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Мінекей, осындай әдемі дәмді, ортасы да сондай үлпілдек, жұмсақ болып пісті. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет.